Ел астанасы Нұр-Сұлтан бүгін осындай атаумен Қызылжар арт орталығында Елорда күніне орай мерекелік іс-шара ұйымдастырылды. Мұнда аға буын өкілдері бас шаһардың құрметіне жазылған арна өлеңдер оқып, талайды таңдай қаққызған қаланың қанат жаюы туралы әңгіме қозғады. Арна тілшісі Алтынай Қазиқан толығырақ баяндасын. Твой столица, день рождения, мы встречаем широко. Всенародное творение, президента вдохновение, ты взмываешь высоко. Бас қаланың салыну тарихы мен дамуы жайлы жазылған. Лариса Губашеваның «Нұр-Сұлтан менің астанам» атты шығармасын халық алдында оқуға Айдарбек Бегенов ұзақ уақыт дайындалыпты. Туынды да тегіннен таңдалмаған көрінеді. Ардагер көп өлеңнің арасынан жанға жақын, тілге жеңіл, құлаққа жағымдысын іздепті. Ақыры осы шығармаға тоқталған. Өлең жолдарында елбасы Нұрсұлтан Назарбаевтың астанамыздың бой көтеруіне қосқан елеулі үлесі жайлы да баяндалады. Бір оқып шыққаннан өзіме ұнады. Сол себепті бүгінгі кездесуде осы шығарманы оқимын деп шештім. Көптен бері қалың көпшілік алдында сөз сөйлемегендіктен болар, аздап қобалжығаным да рас. Бүгінгі іс-шараға өзім ғана емес, зайыбыммен келіп отырмын. Арман қала атанған Елордамыз биыл 23-ші туған күнін тойламақ. Бүгінгі кездесуге жиналған белсенді ардагерлердің барлығы Нұрсұлтанның пайда болып біртіндеп дамығанына куә болған жандар. Олар бірінен соң бірі әсем шаһардың құрметіне арнап шығарылған өлең жолдарын оқыды. Оның бой көтеруі жайлы әңгіме қозғап, өзара пікір алмасты. Бүгінгі челленджге 12 адам қатысып жатыр. Олардың барлығы қоғамдағы іс-шараларға белсене араласып, жас буынға ақыл кеңесін аямайтын зейнет жасындағы жандар. Жалпы серебряное волонтерство жобасы кеше ғана қолға алынды. Бүгінде тобымызда 28 адам бар. Бүгінгі мерекелік челлендж ардагерлер тобының алғашқы кездесуі. Алдыңғы толқын өкілдері алдағы уақытта қоғам игілігі үшін тың жобаларды қолға алуды жоспарлауда. Алтынай Қазиқан, Қазбек Архбаев, муниципалдық телеарна.